Бүгінгі үкімет отырысына қатысып отырған министрлердің басым көпшілігі Нұр Отан партиясының мүшелері. Сондықтан мұндай талқылау үкімет үшінде, партия үшінде екі жаққа да бірдей тиімді деп есептеймін. Себебі елбасының берген нақты тапсырмалары бар. Оларды орындап отыру партияға да, үкіметке де негізгі міндет болып табылады. Негізінен қандай мәселе бойынша бізге бұл екі жақты тиімді болып есептеледі деп айтамыз? Біріншісі, бұл заңнаманы жетілдіруге байланысты. Жаңа Бақытжан Тұрсынұлы өте дұрыс айтып өтті. Біз қандай заңды ұсынсақ та, егер ол парламентте қалай талқыланады, қалай қабылданады, өмірде қалай пайдаланылады, осы мәселенің барлығы партия үшінде және заңнаманы қабылдаған парламент үшінде, үкімет үшінде тиімді болу керек деп есептеймін. Екіншіден, біздің қабылдап атқан бағдарламамыздың барлығы дерлік партияның талқылауынан өтеді. Демек, онда партиялық бақылау бар деген сөз. Осы тұрғыдан келген кезде үкімет бағдарламасының партияда талқылануы, сосын партияның алдында есеп беріп отыруы, бұл біздің дәстүрге айналған үрдісіміз, және ол үрдісті біз алдағы уақытта да дәл осындай деңгейде жалғастырып отыруымыз керек деп есептеймін. Үшінші бір үлкен мәселе, екі жақ үшін де керек нәрсе, бұл түпкі нәтижеге қол жеткізу. Түпкі нәтижеге біз қандай уақытта қол жеткіземіз? Егер бағдарлама дәл бүгінгідей талқыланып, оның орындалуы, кезең-кезеңмен жүзеге асуы партия тарапынан ғана емес, үкіметтің өз тарапынан да, өз ішінде де осындай ішкі есеп беру арқылы жүзеге асырылып отыратын болса, ол кез келген бағдарлама, оның орындалуы да, ондағы мақсаттың қойылуы да, ондағы мақсаттардың кезең-кезеңмен жүзеге асуы да екі жақты бақылау орнату үшін тиімді болады деп есептеймін. Сондықтан дәл бүгінгідей бағдарламаны мынау әкімдермен бірге, үкімет мүшелерімен бірге, Қазақстанның барлық региондарын және орталық органдардың қатысуымен бірге талқылап отыру біздің нәтижеге өз кезеңінде алға қойған мақсаттың үдесіменен жүзеге асыруға мол мүмкіндіктер береді деп есептеймін. Сондықтан мен негізінен жұмыстың орындалып жатқандығын қанағаттанамын және қолдаймын.